Армысыздар, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат студияда Еркебек Тас, орда аудармада Шырынжан Қабыл. Қазақстандықтардың жалпы саны 19 169 550. Президент Қасым Жомарт Тоқаевқа үкімет басшысы Асқар Мамин ұлттық халық санағының алғашқы нәтижесін баяндады. 1-ші қыркүйек пен 30-ші қазан аралығында жүргізілген санаққа сәйкес халықтың 59%, яғни 11 320 410 адам еңбекке жарамды. Қазақстандықтардың орта жасы 31. Тұрғындардың шамамен 34% 17 жасқа дейінгі балалар. Ал қазақтардың үлесі 70%-ға жеткен. Премьер-министрдің мәліметінше елімізде әйелдер басым. Азаматтардың 49% ерлер болса, 51% әйелдер. Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы сауда тауар айналымы 9 айда 680 миллион доллардан асты. Бұл былтырмен салыстырғанда 9%-ға көп. Асқар Мамин Қазақстанға жұмыс сапарымен келген Қырғыз үкіметінің басшысы Ақылбек Жапаровпен келіссөз жүргізді. Тараптар сауда экономикалық, инвестициялық, су энергетикалық, транзиттік көлік, әскери техникалық салалардағы ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылады. Екі ел өзара сауда айналымы көлемін 1 миллиард долларға дейін жеткізуге ниетті. Қазақстан Қырғыз экономикасы ірі инвесторларының қатарында екі елдің шекарасында 7-1 бақылау өткізу пункті жұмыс істейді. Кездесу барысында Қарасу және Ақтілек өткізу пункттері ауданында индустриалдық сауда логистикалық кешен құру, Қырғыз Республикасының аумағында 3 көтерме тарату орталығын ашу жөніндегі бірлескен іс-шаралар жоспары қабылданды. Создание оптово-розничных центров на территории Қырғызстан Республикасының аумағында көтерме бөлшек сауда орталығын құру тауарды уақытында жеткізуді қамтамасыз етеді. Қазақстан арқылы басқа елдерге шығуға мүмкіндік туады. Бұл елдер арасындағы тауар айналымын ұлғайтуға септігін тигізеді. Та задача, которая поставлена была. Екі ел басшылары бекіткен іс-шаралар тауар айналымын арттыруға серпін берері сөзсіз. Қырғызстаннан Қазақстан аумағына сондай-ақ әрі қарай өзге елдерге де ауыл шаруашылық өнімдерін жеткізу жоспарланған. Бұл жоба азық-түлік қауіпсіздігі мәселесінде де маңызды. Алматыда жарылған жылу құбыры қалпына келтірілді. Диаметрі 1000 миллиметрлік құбыр жаңартылып, сынақтан кейін қайта іске қосылды. Еске салайық, кеше шаһардағы ірі жылу магистралінде ақау болып, ыстық су атқылады. Салдарынан Рысқұлов көшесінің бойын бу мен тұман басқан еді. Көлік қозғалысы қиындап, жүргізушілер жолды көрмей кедергіге тап болды. Даңғылды уақытша жабуға тура келген. Апат орын алған аумақта мамандар түні бойы жұмыс істеп, қалпына келтіру жұмыстары толық аяқталды. Қазақстанда биологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін бірыңғай мемлекеттік ақпараттық жүйе құрылады. Басты мақсат биологиялық қауіп-қатерді ерте анықтап, оның алдын алу. Мәжілістің жалпы отырысында осы салада қандай өзгеріс болатыны талқыланды. Толығырақ парламенттен тікелей эфирге қосылған тілшіміз Берік Көшербай тарқатады. Берік. Рахмет, Ақерке. Биологиялық қауіпсіздік тақырыбы әрдайым өзекті болған, ал коронавирусқа байланысты әлемдік пандемия басталғаннан бері бұл мәселеге барлық мемлекет ерекше көңіл бөле бастады. Био қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, халықтың денсаулығын сақтау үшін Қазақстан президенті тапсырмасы бойынша біздің елде де заң жобасы әзірленді. Жаңа құжат биологиялық қауіпсіздік саласында бірыңғай мемлекеттік саясат қалыптастырып, жауапты органдардың нақты құзыретін белгілеуге мүмкіндік береді. Заң жобасын іске асыру үшін алдағы 3 жылда шамамен 25 миллиард теңге керек. Бұл ақша қызметкерлерді әлеуметтік қорғау, мемлекеттік зертханалардың базасын жақсарту, био қауіпсіздік саласында бірыңғай мемлекеттік ақпараттық жүйе құру және микроорганизмдер коллекциясын ұстап тұруға жұмсалмақ. Бұдан бөлек бүгін мәжілісте биологиялық қауіпсіздік талаптары бұзылғанда қандай жауапкершілік бар екені де талқыланды. Мәселен, қауіпті патогендерді заңсыз қолданған, өткізген және ұрлаған, сондай-ақ олармен жұмыс істеу талаптарын бұзған адамды қылмыстық жауапкершілікке тарту көзделген. Ақерке, мендегі ақпарат осы, сөз тізгіні сізде. Рахмет, Берік. Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданындағы шаруашылықтардың бірінде 280 тонна шөп жанып кетті. Өрт сөндірушілер жеткенше қызыл жалын тез тарап, 800 орам мал азығы күлге айналған. Мамандар өрттің шығу себебін анықтап жатыр. Қасақана от қойылуы мүмкін деген болжамда бар. Жергілікті әкімшілік болса, өңірдегі кәсіпкерлерді қыс ортасында мал азығынсыз қалған шаруашылыққа көмек қолын созуға шақырып жатыр. Бұған дейін Тарбағатай ауданы Екпін ауылындағы шаруа қожалығы 175 тонна шөбінен айырылып қалды. Түнде басталған өрт таңғы сағат 8-де өшірілді. Өңірде өрт қауіпсіздігін сақтамағандар Үржар, Көкпекті, Жарма, Аягөз, Бесқарағай және Күршім аудандарындағы шаруаларда шөбі күтіп қалмай жанып кеткен. Жалпы аймақта жыл басынан 2000 тоннадан аса шөп өртенді.
Атырауда бюджет қаржысын ұрлады деп айыпталған Құрманғазы аудандық ауруханасының бұрынғы бас дәрігеріне қатысты сот үкімі шықты. Ол қызметін асыра пайдаланып, жұмыстан шығарылған адамға 618 мың теңге көлемінде заңсыз еңбекақы төлеген. Сондай-ақ студент баласын тазалықшы ретінде тіркеп, 11 ай бойы жұмыс істемесе де 2,5 миллион теңгеге жуық ақшаны заңсыз төлеген. Осы әрекет үшін ол бір жылға бас бостандығынан айырылды. Мәскеуде мемлекеттік қызмет көрсету орталығында атыс болды. Бұрынғы армия подполковнигі 2 адамды атып, 4 адамды жаралады. Маска тағу туралы ескертуді елемей, күзетшімен сөзге келген 45 жастағы ер адам тапаншадан оқ жаудыра бастаған. Күзетші шол жерде қайтыс болды. Сонымен бірге қанпезер орталық қызметкерінде атып өлтірген. Тағы 4 адам жараланды. Арасында 10 жасар қыз бар. Жарақат алғандардың жағдайы ауыр. Ал оқ жаудырған қаскөйді орталықта істейтін ішкі істер министрлігінің көші-қон жөніндегі қызметкері қолға түсірді. Я выбежал в коридор. Оны ұстау туралы шешім қабылданғаннан кейін мен оны қолға түсірмек болып соңынан жүгірдім. Ұсталған кезде ол қарсылық көрсетті. Оның белбеуінде пышақ бар екен көрдім. Залалсыздандырып көмек келуін күттім. Ұсталған күдіктіге қатысты психиатриялық сараптама тағайындалды. Ресей тергеу комитеті қылмыстық іс қозғады. Францияда әйгілі журналист Жамал Хашогиді өлтірді деген күдікпен Сауд Арабиясының азаматы тұтқында қалды. Әлем ақпарат құралдарының хабарлауынша ұсталған адамның есімі Халед Айет Алотайби. Ол бұрын корольдіктің гвардиясында қызмет еткен және түрік үкіметі іздеу салған 26 күдіктінің бірі. Алотайби Париждің Шарль де Голь әуежайынан Эр-Риядқа ұшарда қолға түсті. Сот оны Түркияға экстрадициялау мәселесін қарап жатыр. Саудия билігі мен оның тақ мұрагерін қатаң сынаған Хашоги 2018 жылы қазан айында монархияның Стамбулдағы консулдығында өлтірілді. Танымал репортер 2017 жылы Американың Вашингтон Пост газетінде жұмыс істеген. Сол тұста ханзада Мұхаммед бин Салманның диссиденттерді қудалағаны жөнінде материалдар жариялаған. Австралия ақшпен бірге Бейжің қысқа олимпиадасына дипломатиялық байкот жариялады. Яғни ақ ойындарға делегат жібермеуге бекінген. Мұны елдің премьер-министрі Скотт Моррисон мәлімдеді. Канберра мұндай шешімді Шыңжаңда мұсылмандардың құқығы бұзылған үшін және Қытай австралиялық тауарларды импорттауға тосқауыл қойды деген себеппен қабылдап отыр. Ресми Бейжің тағылған айыпты жоққа шығарды. Ақштың байкот үшін құн төлейтінін және оған қарымта жауап қайтаратынын ескертті. Айта кетсек, қысқы ойындар 2022 жылы ақпанның 4-інде басталып, 20-сында аяқталады. Оған Ұлыбритания үкіметі аз ғана өкіл жіберуді көздейді. Ал Жапония мүлде делегат аттандырмау мәселесін қарастырып жатыр. Мәскеу қар құрсауында қалды. Көлік қатынасы айтарлықтай қиындап отыр. Жергілікті метеорологтардың дерегінше Ресей астанасында дәл мұндай жағдай соңғы рет 1949 жылы желтоқсанда тіркелген екен. Қазір алып мегаполистің көшелерін тазартуға 70 мыңдай жұмысшы мен 10 мыңға тарта арнайы техника тартылып отыр. Соңғы мәліметке қарағанда Мәскеуде бүгінде қар жауады деген болжам бар. Дегенмен ауа температурасы алдағы уақытта қайта көтеріліп, ақ ұлпа тез еріп кетуі де мүмкін. Бүгін Мәскеу уақытымен сағат 10-нан 38 минут кеткенде екі жапондық турист мінген Ресейдің Союз кемесі ғарышқа ұшады. Олар Юсаки Маязава мен Йоза Хироно саяхатшылармен бірге орбиталық бекетке ресейлік космонавт Александр Мисуркинде аттанады. Күншығыс елінің миллиардері мен кинопродюсері космоста 12 күн болмақ. РИА Новости-дің хабарлауынша Союз кемесі 12 жылдан бері алғаш рет ғарышқа саяхатшылар жеткізуді жоспарлап отыр. Ганболдан әлем чемпионатында ұйымдастырушылар Қазақтың әнұранын тағы шатастырды. Бұрынғы нұсқасын қойып жіберген. Бірақ біздің ұлттық құрама қыздары бұл қателікке мойын бұрмай, әнұранды жанды дауыста орындап шықты. Испанияда ганболдан әйелдер арасында әлем чемпионаты өтіп жатыр. Қазақстандық команда Иран құрамасын 31-14 есебімен жеңіп, келесі айналымға шықты. Негізгі раундта олар Германия, Венгрия және Чехиямен жарысқа түседі. Ал ауыр атлетикадан өтіп жатқан әлем чемпионатында қазақстандық спортшы алтыннан алқа тақты. Ташкентте жалауын көтерген дүбірлі додада Арличан Тейзіл темір көтеруден жүлделі орынға қол жеткізді. Қазақстандық спортшы Арличан Тейзіл Бұрызу 6 килограмм, 2 чорныш.
Сөйтіп жарыстың алғашқы күнінде ел қоржынына медаль түсті. Ерлер арасында 25 келіге дейінгі салмақта сынға түскен Арли Чантей берілген 6 мүмкіндікті де сәтті пайдаланды. Жұлқа көтеруден 118 келіні, серпе көтеруден 142 келіні еңсеріп, бүкіл қарсыласын басып озды. Әзірге келіп түскен ақпарат осындай 15.00-де жүздескенше.